Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметтің адалдық алаңы мониторинг тобы коронавирус инфекциясын емдеуге қажетті дәрі-дәрмектердің жеткілікті қоры бар жоғын тексерді. Осы мақсаттан СК фармацияның дәрі қоймасында болды. Областта коронавирус инфекциясын емдеуге септесетін дәрінің 38 аталымы тіркелген. Олар антикоагулянттар, бактерияға қарсы дәрілер, дене қызуын басатын және вирусқа қарсы. Транзиттік қоймада дәрілер ұзақ сақталмайды. Нұр-Сұлтан қаласынан жеткізілген препараттар кейін өңірдің емдеу мекемелеріне үйлестіріледі. К нам поступает товар. Примерно 1-2 фуры в неделю. Аптасына 1-2 фура келет. Товарды қабылдап, түскен тапсырыстар бойынша дәрілерді үлестіреміз. Электронды базамыз бар. Дәрілердің аталымдары қорапсаны осы базаға енгізіледі. 5 күннің ішінде товарды ары қарай жеткіземіз. Биыл серіктестіктің қоймасы 400 шаршы метрден 600-ге дейін кеңейтілді. Сондықтан тауарларды үлкен көлемде қабылдауға, оны таратуға ыңғайлы жағдай жасалған. Мониторинг тобы тізімге енген дәрі-дәрмектің бар жоғын көріп, емдеу құралдарының сақтау талаптарының орындалуын да байқады. Қазір уақытта қоймада сақталып жатқан 38 аталымның көбісі бар. Мысалы, натрий хлорид жоқ. Бірақ дегенмен де оны мысалға өткенде біз жаңа модульдық инфекциялық бәлністе болдық қой ауруханада. Сонда мысалға инфекциялық осы ауруханада осы мысалы көп бір газелдей осына тек алып кеткен. Сондықтан да өткенде Тайынша ауданында болдық, мысалы сол жақта да жеткілікті. Мониторинг тобы дәріханалардағы және қоймалардағы дәрі-дәрмектердің жеткілікті мөлшерде болуын назарда ұстап, олардың белгіленген бағадан қымбаттамауын қадағалайды. Әсел Оразбаева, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі.